Ресей асып, нәпақа тауып жүрген өзбекстандық мигранттар еліне қайтуға мәжбүр. Өткен айда 50 мыңы оралған, ал жыл басынан бері 133 мыңға тарта азамат өз шаңырағында отыруды жөн санаған. Жағдай бұлай жалғаса берсе, Өзбекстан экономикасына түсетін кірістер азаяды, жұмыссыздар саны да өседі. Ел үкіметі мәселені қалай шешпек? Екі қолға бір күрек іздегендерді еңбекпен қамти ала ма? Осы елдегі тілшіміз Рауан Мыңбаевтан білейік. Қазақстан секілді іргедегі өз ағамда жаңа Өзбекстан құруды бастады. Мақсат тек азаматтардың сана сезімін идеологиялық тұрғыда жаңғыртумен ғана шектелмейді. Әрбір қалада халыққарылған әлеуметтік нысандар тұрғын үйлер бой көтеруге тиіс. Мына біз тұрған аумақ Ташкент іргесі, жаңа Өзбекстан деп аталатын аудан бой көтеретін жер. Қазірдің өзінде мұнда жаңа университет, жолдар мен көпірлер, саябақтар салынды. Келешекте тағы 14 мың адамға жұмыс орны пайда болатын құрылыс жүргізіледі. Сөйтіп, шетелден қайтып келетін еңбек мигранттары осындай құрылыс алаңдарында екі қолға бір күрек табады. Еңбек мигранттарының оралуына орай Өзбекстан үкіметі әр аймақта жаңа жобаларды жүзеге асыра бастады. Ташкент іргесі мен Самарқанда жаңа шағын аудандардың іргесі қаланып жатыр. Бірақ бәрібір жұмыс орындары жеткіліксіз болуы мүмкін. Өзбекстанда жыл сайын орташа есеппен 700 мың жас еңбекке араласады. Мемлекет оларға да жаңа жұмыс орындарын ашуға міндетті. Сондықтан қоңсылас ел Ресейдегі жағдайдың тез тұрақталғанын қалайды. Онсыз 2 миллионнан астам азамат табысыз, мемлекет миллиардтаған доллар кіріссіз қалады. Ташқы мехнат миграция агентлігі өзіңіз. Жағдайдың неліктен бұлай болып өрбіп жатқанын білу үшін әлеуметтік сауалнама жүргіздік. Оған 15 мың адам қатысты. 15%-ы жұмыссыз қалғаны, ал 25%-ы ақша айырбас бағамының тұрақсыздығы салдарынан елге қайтуға мәжбүр болған жеткізді. Жалпы Өзбекстанда экономикалық белсенді яки еңбекке қабілетті азаматтардың 20%-ы шетелде жүр. Қазақстан, Оңтүстік Корея және Түркия асқандары да кездеседі. Бұл мақсатқа үкімет арнайы қолдау көрсетіп, мигранттардың кей шығындарын өтеп береді. Мәселен, Ресейге баратындарға ұшақ билетін сатып алып, алғашқы бір апта ішінде жұмсайтын қаржысын қолға ұстатады. Поэтому Узбекистан в любом случае будет поддерживать тренд на выезд. Өзбекстан сыртқа еңбек мигранттарын жөнелтуін жалғастырады. Елде демографиялық ахуал тұрақты. Үлкен өмірге қадам басып жатқан жастар көп. Барлығына мемлекет жұмыс тауып бере алмауы мүмкін. Ал екі қолға бір күрек табылмағандар не істейді? Мұның ақыры елдегі әлеуметтік жағдайға тіпті криминогендік ахуалға кері әсерін тигізетіні белгілі. Мамандардың айтуынша, Ресейде табыс тауып жүрген мигранттардың айлық жалақысы да кешіктіріліп жатыр. Бұған дейін мұндай мәселе болмаған. Ақпан, наурыз айларында жағдай өзгерді. Құзырлы органдарға құқықтық көмек сұрап хабарласқандар тек Өзбекстан ғана емес, Тәжікстан және Қырғызстан тарапынан да көбейіп жатыр. И, конечно же, эти люди, они будут выжидать. Бұл азаматтар жағдайдың тұрақталғанын күтеді. Қайта Ресейге бару бармауы белгісіз. Елге санкциялар тағы салынып жатыр. Мұның барлығы экономикалық қиындықтар туғызады. Елге оралатын өзбекстандықтар әлі де көбеюі мүмкін. Соған байланысты Өзбекстанда жаңа жұмыс орындарын тезірек құру қажет. Енді өзбек үкіметі алғаш 3 айда шетелден оралған 200 мыңға тарта азаматты еңбекпен қамту мәселесімен бас қатырады. Әйтпесе жұмыссыздар саны өсуі мүмкін. Бұл бағытта президент нақты тапсырма берді. Аймақ жетекшілеріне шамамен 100 мың мигрантты жұмысқа орналастыруды міндеттеді. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатулегенов, Әлем бағдарламасы үшін Өзбекстаннан.